многоэтажном доме по адресу Западная. Западный көшесі 64 мекен-жайындағы көпқабатты үйдің 5 пәтерінің жылу қуатына деген борышы 1 миллион 293 мың тенгені құрап отыр. Олардың барлығы қарызды жаппаса жылу қуатынан ажыратылатынын жөнінде алдын ала ескертілді. Қарыз төленбеді, сондықтан тұққыбыр арқылы тұтынушыларды жылудан ажыратуға мәжбүрміз. Жылудан ажыратылуға жататын тізімде жекеменшік үйде тұратын тұтынушылар да бар. Сондықтан арнайы бригада соларға аттанды. Абай көшесіндегі үйдің иесі өткен жылыту маусымында тұтынған жылу үшін төлем жасамаған. Павлодар энергосбыт кәсіпорны алдындағы оның қарызы 68 мың теңгеден асады. Бірнеше рет ескертулер жасалғанына қарамастан жағдай өзгермеді. Сондықтан оның үйі жылу қуаты мен қамтамасыз ету жүйесінен ажыратылды. Ал 4-ші Южный көшесіндегі бір үйдің тұрғындарының қарызы 52 мың теңге болған еді. Бірақ олар мамандандырылған автокөліктен келіп, ажыратуға құралдар алынып жатқанын көріп, бірден ақша тауып, болған қарыздарын төлеуге мүмкіндік тапты. Әрине, заңды тұлғалар да борышкерлер тізімінде бар. Потребитель по улице Машхур Жусупа. Мәшкүр Жүсіп көшесіндегі тұтынушылардың бірінің 532 мың теңге қарызы бар. Сол үшін ажыратылды. Алдағы уақытта борышын төлемесе, дәмхана 2016-2017 жылдардың жылыту маусымында орталық жылыту жүйесіне қосылдырылмайтын болады. Қыстың суық күндерінде өз үйлері мен кеңселерінде тоңып қалмасы үшін жылу жүйесінен ажыратылған тұтынушыларға өз қарыздарын төлеуден басқа жылу беруші кәсіпорынның орталық жылумен қамтамасыз ету жүйесінен ажырату және қосуға кеткен шығындарын өтеуге тура келеді. Бұндай шығындар көлемі 75 мың теңгеге дейін барады. Осы күні жеке сот орындаушысы Динара Баратова қарызды мәжбүрлеп өндіріп алу туралы сот шешімі шыққан борышкер заңды тұлғаларды аралап шықты. Және жеке кәсіпкер Лютова қатысты сот шешімін орындау туралы ескерту қағазы тапсырылды. Заңды күшіне енген сот шешімі бойынша оның Павлодар энергосбит алдындағы қарызы 32 079 теңгені құраған. Кәсіпкер сот шешімінде көрсетілген қарызды толық төледі. Ал жеке кәсіпкер Тоғжігітованың қарызы 301 061 мың теңгені құрайды. Оған сот шешімін орындау керек деген ескерту қағазы беріліп, түсініктеме алынды. Егер белгіленген уақытта қарызы төленбесе, онда оның лицензиясының қызметін тоқтату қажеттігі жөнінде сотқа ұсыныс беріледі. Тұтынушы жылуға деген қарызыңды жедел түрде төле, соңғы амалдарды қолданбас үшін жағдайды ушықтырма. Өз үйіңде жайлы да тыныш тұрудан артық ештеңе жоқ.